Нөрөндөр күндү телевизиядан көрөчүлөр онда бары радио иштечилер эфирге Time Out партийне бири онда кытачы Николай Бестине. Же бүгүн биге хапсагай туунан кепсетиях бит. Бу сыл бүтөр дылы 2 улахан бу хапсагайга түргө кытылыга анан же бит жасусата бу хамандан хапсагай туунан кепсетиях бит. Бу аксыны 90-10 күндөр эгер модум партийне комплекска күтүлөх бу федерация кубага кытылыга Onun teriye, onu ilan sağlayan ıtar döndürken olur olurlar mı? O kurduk. Xapsağa Federasiyatın tolerantçı direktörü Alexey Goruş Mastakhap kelen olur. Onda bu kurahtıhi sürün sujiyatı Andrei Yakovlev. Onda sport masterı, sport küstah masterı Tatoluğun Sümerdeme Xamandı'nın kapıtağına Grigori Masayap kelen olur olur. Cere, ikinlerge tılı bir xayın, biri bitin sağlığı xayın. Bir higi ağa sefir gövülebit. Onun 32-00-616, 32-11-616 telefonlarından bayağıt interiyer gəbət ayıtılar gətən bir yaxıtın söp. Söpçə Alexey Goroviçdan sağlıq qədi. Alexey Goroviç bu qıraq tihini bilgin teriyyə sildir. Onun da bu yılgı qıraq tihini bit. Bu Saxanır Otaca Kütür qıraq tihini bu yılgı uğradı ta. Bu kubaktan etər bollaqa qıtıqca Settallaqa amınlay bu Kongol Tostu Federasiyatın kubuğa diyen kapsayga sağlağı pıt. Umanı halır bıdır amınlay Petr Petrovich Umsanap otçalarga kapsay Federasiyatın vice prezidenti. Onun sebele hem baramıd bu. Umanı halağı pıt. Amınlay toğalağına kapsay bilin kudu masaba heddelik etolihin altıqa mandatın halağı pıt. Ondan gelin Әме ары бұл ұлыстар күттілер әлбәмір бұтығар ағыз қамандығымын пыт. Онында бұл кәлін оң қаманда күттарын әдісті бітті. Онында жа бары бәлерін бұл Петер Емейш Алексеев түгін көтеттен онында әрчен бірген түгін көтігер түгін көтігер оғылырға ұтылығы күрақты әйләтті мүктерінен Uçkolarından bir bu on kamanda girerim bu harap. O da on bastı kamanda girer. On bastı kamanda girer. Onunla bu ilgi yıl uğratından diyen uğrut uançalı hıl. Bu kapsağı kuvar kıttı vatak nürbalıha. Ondan malıha bu yıl girdiler. Onlar küste kamandalar kanalası uluha. Onunla meğalası uluslara bu kuvakka kayan girmediler. Onun eti uluslarga kapsağı saydıkta Тәрі дәқсік баран жәрден, үскен ұлай қынады. Оны тау бейлгі құрақты еге ұрқы боларын құрындық бастағы қаманда сүйістігі үші долларынан, сүйістігі үші ақуынан. Долларынан деген, соғы ей етті мә. Оны үйкес месті ол қаманда мұман чарып алайынан ұспанды сынаны кейінен 6-10 тұғышты дұлыға. Оны үйгісі қорын мәриеті 4-10 тұғыш Hüs mesele bu komandalığa. Nâşe bir istedim daha ötü. Dere bana katılıyor kare, on bastın komanda. Bu Alexey Goroviç hepini kurduk. Piotr Alexeyev, kere heger, ıtıllar, Respublika Şempionatı'nın onunla Erçimen Bergen kurahtarın tümü günen on bastın komanda. Bu ligin Federasiya Kubak'ın bu 90-10 tühlağa. Bu cihaktara o kurduk. On bastın komanda herki diler. Tatta, Suntar, Nürba, Yühebülü, Nam, Cangı, Cokuskay, Uğusal'dan, Çürapçı, onunla amba komandalara. Onlardan bu biyaha bu kuraktihi sürün sujiyata kalan olur. Andrei Yakovlev dekin yakatılı bir yakayın. Osana bu kuraktihiden tuğu kütü ağanay. Onlardan bu osana bu federasiya kubaga haytak ahatçınay. Tötü ökün bulun. Rajine istiyaçiler. Onton bu Mungutur sıl tümüğünden diye bir kurduk. Mungutur kuraktihi bit. Federasiya kubaga diyem bolar. Сахан национальный көрінгер қапсай көрінге. Оннаттон бұл ететілі бітін күрдік Петр Алексеев республика керейгер ұйтылдар. Республика түмігінен оннаты ауылығы түмен берген түмігінен сүймерден еті. Очколарын аған бұл он бастың команды кәлін күттір. Тон бұл ұлыстар күз күріқтейлері қан бағараттыңа нақ болыр. Мен бұл күріқтейі бастығынан бастығы ғылабының үдейі болдым. Үлді әпетін әсті әқтіп күтері, үлі күтері өтті. Бұл нені ұттан бұрысты судияның үлілігі депті ұттан тұттыңа ғанна қан бағарып білді.
ана кисилен болулар булдырын колбура элре ал чүрөпче болбута на чүрөпчелар бир очконун үйөбүлүлүгү катып биттер аны кылаты колуктактын булдырын үйөбүлүлөр аны намга тийенден намнары финалга аяк очконун кыйбыттар мунун барты эрбибидин кунду бары бүгү күрөк тийбит бары тең командалар келен кыталлар онкүндүк ондук болор дестиң анак пай болор олок капсайга басын тамасында келелер болдой онкүндүк битеги киси бухара де үчүгө эти командана кисиге бу үчүгө тека стенка на стенку киселер де оголор улухан жондор бетерендер де эти курак тиги барабатын кепсе кара хайда булакты барары кас ого кыттары кас эрки кыттары оннотон кас бетерен кыттары кас кандыкы яндырга Оғылар алты ұчасын. Алты яғын ақ. Мұқын жаңы алты яғын, бітірендігі бес яғын. Бес яғын де? Осы он сетті. Он сетті яғын де? Он сетті яғын болды. Оғылар сүрді ақ, күдік бірекет ұлы, олық білді бәп болады. Оғылар барты қоттыраманы, бітірендер кейдіптіме де, ән жында бәр алады. Бартан бартан. Интересно. Он этот, бу крохти егеттен сүрүн сүйгеттен элбакты булда булай же. Ондук эпет неске белемдин да. Аттан бу кенеке сылларга тунглавны хиянын элбак тыңа анда крохти хилеге кыттан астым. Ол егерин бу Петр Алексеев кериер республика чемпионаты онда бу быйыл Манчары шүбес юбилейный чемпионаты. Эй, күрөк тийтигер. Ондан тон тон мен тустуу кийбитинен атан накалы толуен үйрөкпин. Дебет. Начугай, же билген кыттачыларга тыл берекка же Григорий Масаев. Григорий Масаев же өркемге жон хүтерге жибите. Ондан бу аяхылла ада төндөн келен же билген туста хадер. Билген Григорий Масаев тыл берекпин энене бир телефону ылыккайын. Вехмантын бир кери турар. Алло. Өтө күнүнө. Өтө күнүнө. Жай белди бе? Каналы бий зимере. Бүгүн бол корат депутаттары бир токто бетте хай Уралынан нар Бектер Николаевич Лебедеви корат башы тагырдан жана алдылар. Сиз токто жерде бирүлө малага не болду? Ора жаштан эки спо программанык. Алексей Егорович Мастаховка Мастаховтай деп марам. Бутур таты Арамасы пагерин Билиге болантырыр, капсайга ол тоғыры масын ұрмасын шүді сырдаптар, кем қайда кейсі бүді, хен балайда аны олаттар оны күтін күтті бұтты сұрақтары хеллер, онын күріп осы сырдаты сіпәкіне. Ото еті күріқті еге үнвекаттан жолыс Зақары Бірияқта ғаты телевизияне ауысты. Оны бұл бектілі бәдеп атарылыты болын хөвәстән кені тоғынан қырғаттан алан сюжеттері көттіруге аланы берін ұрына қалан қалбыды. Оның өте атықалылы бата. Оның өте метек ұрақты ем, мен атын құрақты ем, жеп олын мәхіл жеп атағам. Оның өте ұлықты оқтар бәлірі жанықты ақтыр әті қараспандендерін, тұраттан бәлірін, телевизиялерін ұстан оның көттірі өте ақтыр. Бәт бейі бар бата бұттағыны оның қалан алар дем болу оқты ақ Сөп. Дере, Григорий Масаев кытылы берекейін, осынан қамандығы түхе бәлемей, оны түн туы кәді әғаты бұл күрті етті. Так, дұралдырын. Қаманды бұд бұл астапы түше, бе екел ұрычы түрдіс болу палаты да. Таттылыр. Таттылыр. Бетерендерге бұланы, ұлықан ең мұтсуақ болы мен сыбыша бұрығын. Әй, Бәне яхан төне? Бәм яным агыган астан тоган бир келеше. Онысы оо же. Бәм яха, мяха гыракан. Тоганга бир мистроп тустар, агыгантан таккар. Анда агыганга о атын келиштер. Атын Григорий обок улхан жондору кайтыр да хан албатта же. Абсолютно кураттарга. Анан же мен абартан улханды бермедим бул. Ол бир хегемди кесерим бул улхан. Сүйсүп бекилләхтер кетте.
Это достоп, конечно. А, достоп. Онын эфирегіне бұл оқты. Онын бары же 9-10 күндерген модын спор конкурсы кәлінгет көрін. Олыс интеллектіне қарақ түйі болады тұра. Дәрі сейм Алексей Гуревич. Әлбәк құрақ түйіне кеттіған де, бұл федерация кубағын. Онты бұл түхі сайдан әрі, осына жөн сән әрі түхі ұлғаны бұл құрақ түйіге. Түхі әлбәк болатшыны, хылай. Ота, оған команда бар, тұңы әттілігі хілек, оны сөйсетті, оны часыны кәлеға, оны алтты хөжелелеға, оны тетірелердер, ұлыстаттан екелегін болын кәлелер, жандарын көрі аристары, хорықтыр өсі бір аста кәлелер, қолауыр күйі әбілілер. Оны алтты тәрәхін үрдәқ әрдәттен бар бәлемденілер, етілі бет арман сапанжын біре, оны кем олай жебірін дұрын саптырын ердара, өр күттандар бұл Улустар катташларын бәлен бір бекелетлер. Оның түрдәқ қас сұлттан сұлайы қапсағай үті ғайдығыта ола инге парынғар. Оның көдіменте манчаруаныларын құрылтайындан көрібін қолығыр бүлігі ғытылы манчаруаны тұттан. Чүрапчы ғытылы манчаруан қапсағайын тағыма олық үддігеті. Оныңтан чүрапчы тағар бұйылғы үйе бүлігі ғытылы бұт қапсағай өссі тағыма сөрдеді. Достуктар, достар мастерстволары қаралан үйіне сайдан ерін тоғыды. Оның бұйылғы да құрақты егетті, өйте үйкүйісті қамандалар, үйе білі оның нам қамандалары аманлай, ауанны бұғы ұппа қайларды бәрін әребек кілі еқтірі. Оныңтан ағыз қалбын немірі бұққы емірін жа. Бұт өшқоларынан қолығыр үйіс месті әкім тақы бұтты бұқыды олар қағылан жеревет аддықтыры. Оның қолығыр Орта Озбайлақтар бары А группаты аңалақтарына бірге арғылағы қосып болар қалыны мәхіп. Жоны қасыңы 12-ан артын жәребей болар. Ол мұй арияға. Оты көректі хейбіт модыңға қасы дуан частан көректі хейбір өлі ағылыта күніс 11 частан қалыныға. Бұл көректі хейге тұқты. Хүнді ұлған солтылақ құрақты еді. Тоғы жетер, бұл бітәйік хылларға нар үйе бүлігі қаманды кәйе әдірді. Ол ұнда ұланы нар бұл жоқ ұсқай күтті әлдер әл бұлғалағы дәді. Бұлырын бұлғаны намы күтті, ол үнді чүріпшіні күтті. Нар ұвар Тимофея бұл әрі дәді. Ол ұвар Тимофея үйе бүлігі кәйіні қалан кені ұлыс башоқтақ ғыржданыны бұл бұл Онды құрдық сенен алалар бұл құрақты еде. Онда бұл аны мәне абарыптан бұйыл өсі үшігей құрақты еде болары бұлы. Тоға жетер қамандылар қажыстырлары да күйірді, хастаптыры да күйірді де. Онда мәне абар үйе бүлігі бастыларығар мәне абар ұрған оғыс бұлы бұйыл қаны тәрдіғаны. Тоға жетер қамандылар бар тәбістенгдер. Енің ағар фавориттар кем не ағай? Үйе білі. Үйе білі де? Жеті жаннар қайдақ ұрыппаты өйен қайдақ тосталырдан тұрлықтақ. Қолығыр күйісті ақтыр көті өйен баран бір күйісті ақыманда қолығыр бұғы ұрыппаттан таққан ары сенелі тақсы ақтырын емесіп. Оны жағыл жәрі бей бағарыр. Оларын бұл үйе білілер күйілері күдік кейіне соқтырарды. Қасыл күйілері кенілер? О, жәмен тосын әтір кәм ұлтты. Ұлтты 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 Кәдік бұл ұлысқа қапсағай, кәдік бұл қапсағай өтігір күйісті өлі барары көстерді. Қолы бара, қанықта ұлысты ағар, маңын әлбәк құрақ тегі тілді қапсағай кәді? Ота мен әйті әйдәдім. Үлджарым тоқары бұл кендер ұйтыр ұпыттарын ұлыстарға бардақыны құрық кәпсе қатыбын. Ол көрді қолы бұл кендер түйет республиканскі турнирдақтар. Оған күрақ дәйіне. Сылыстаты бәдің ұлыстарын календары келдіріндер, бәдің білілі ақтыстықтарғар құрақты егіталар. Ол ең ғылы бұға әргетчі бұл қапсайдан тақсалар. Сүрін секрет ондадар. Қолы ұрын мұқышы құрдық, националы көрінгі дұл, әбеді қапсайғы дұл, анал тренері тұталары, ұға тұрыт, бұл үріңгіттен әрі тұтар болылар, бейділен қапсайғы тренері, оны тегістеті құрақты егіндер ұғаралар. Оның өзі жөйдер. Отатын ұлыстар қолы бұр, кенлер құндық үйтінде әлбәк құрақты хені ғыталдар болдар, әмі үйтіндік тағымға тақсы етілер дейін. Тойы дақына атын ұлыстарға кенлерді нәйтаға оқ әдір олар балдар. Бейін әдәді таққан әрі ғану қотылар, сүрді ағы көзге дағыстылар. Білділі әні шөйбә олар бар болдар. Аллай яқаттан, анабырттан, моматтан, әжігәнттен,
деп көрдүк. Бул капсагай Кубагар баланы осай улусай деп көрсөтөр булар. Тоо жетер менен улхан жөндөрлөр бул бакка оголор бетирендер менен көрсөтөр булар. Кишелер булар же. Анан буланы бу оголортан агылган бу бетирендерге тие хайдак түстү капсагайтан ама хайдак жараб өндө көрсөтөр булар. Же анан кандай үйлө үтүлөр, анан хайди бар же, анан хайди бар. Олар бир хайбы үйлөр бу кенинге хөвөгө олус күскөрлөтлөр капсагай хайндерге же. Ол эн 14 көрсөтөн келер. Алты алыбы котор бакка айылдар. Кыроолорго, улахан оголорго молодёжтарга, аны улахан жоң ытылды курак дегелери хаман не курак деген кенинге хылыга бартын собурчулдулар. Ол түнүгө ди көрсөтөйдөр. Себеп жере Григорий Энкетачы бүтүнөн же кимне бу сүрүн утасачыларын болдулар, кимне фавориттер болду? Хамандылар кими кетен көрөр болду анже? Туступтер шу хастапта хамандылар баалары. Ата мен хана яңа да кон ол урод бактан сөзүн конечно слышаты. Ту команда же кимскен бул. Ата кубок кен итне атар туга. Ки лишне бетин тустудан көрбөт мындык команда тугу тустан котоптукуна экилиги кохан болар кыс команда подвигин анди өкүт ул эн тренер же кубок кубок жан стенкана стенку кисиген анна астаптарына көрдө астаптарына канды тустар билген шөй балайна хажалары нам мен ана бар намнар шөйдер Онтон фавориттер үйөбүлөр балар. Үйөбүлөр де. Сока мени кисек бит. Жара тарттары көрөп бит. Сен бияка эрген келелер истехайын алуу. Дора болорун. А, дора болорун. Кантай эрди кидей? О, фораттан эрди бит. Ийтүгөн. А, көрбөй жондор. Көрөлө токса хам болоду. Аражандан үйөй байты комментатордан эм бенди кайдакту. Тепсиллери болот деген. Сөп, толкуйдуппу. Урукот түгөр биге бу финалдары хэдэ тартыбит. Бу эфирнен, анан бу жылы мен аны кепсенен көрөппүз. Жан бул интерьерге булат. Тоодер билген буланы саңа жыл булат турар, туп болгон улустардан эң хатан келмептер эмсеп булат. Бачыр же жугусайга. Кот улустардын интерьергиле боктар. Бере командалар хатта кеттерин. Ото билген эти телевидение улак 2 күнү буга устар. Эфирге таккалар. Ондан маман каналынан ток пара барда көстөрүнүн өшө көбүтүн көрөргө билин кетен алар. Начо эди. Сөп, жара Андрей Бен ханаган. Хамы ту катаганы бу күрөктө кеттен, онотон кимне каяктыра деген деген бен. Эток кимне хамы тен шу состап та хаманыны. Бу күрөктө кеттен тон сенсацияны кете хебит. Эй, ди. Kan bara kütüllerin kurduk. Onun tan sastaptan bari min kurduk ne bari tenler. Oraya duk yokuz kaybolak. Bitirenden gel o stabil neydir. Kurduk ne. Ti Sakhal Diskovskay, Vasili Gurov, Vasili Stryuchkov. Lif napna sen bari lider der pasti. Soloviev. Алексей Соловьёв. О, Алексей, ты кюш ты хаста бэд. Он нас Станислав Афанасий. Афанасий. О, кюдик таны, я? Бары таны. Республика чемпионер, он нах эшти. Эти, он на... Оттон, уэбилюлер тух. Оғолор гор тухтар бэхла. Бэйл оғолор бэ бары саңа састап чиллер. Он тухтар, оттон, оғол... Кенелер обычно оғолор бэ харач. 6-0, 5-1 кыйын отрывтан калачылар. Жер Алексей Егорович, бу бирибит баскетбол шаһабитер аяк секундда калды да, ондан бен бу күндүк көрөчүлөргө, ылдачыларга туу багына тиенте. Өңөрү курдук. Ото кирите катчылык бидде кире көрүш 100 мегабит алыгын. Мына хасада ки жан көңүл. Обилер кинен. Аны чапчакы. Онун ото келен Çakçı kelem kör bücanlar, bu televizyonda kördüler. Ulan bu oyunu yaktıran o. Elbe kuraçı kelem bu pejirası kuva diyen kurakı bolalik ötürünün. Kuruk nartıyalarga, ıtabıttıyalarga, gıtasyalara bit.
Onun ja elbe kuracı gelen görür olur demin. Küçük sürdüğünde hangi kuracı gibi olur? Onun öten kendileri bu kapsayı kuracı gibi olur. Tabii bu kaman ne kuracı gibi? Onun bir sıra halkı tuttu, bir sahur çoktur, bir bu her an söp. Onun kadar kuracı gibi olur. Sence ne olur diye? Olur. Bir es nugu çoktur onun kaman de hiten olan ne? Olur. Tuhut voleybol dükkü yensep. Onun da işte bu katılığı bun. Bu aksanyoyu toksuz. Onun kendileri modern spor kompleks kaya. Он бастын команда татта сонтар нюрба вехабелу нам жаңы жапкускай усалдан чурапчы амма командалары де бастын атын бу жахтар хаята да келен көрүн би реклама токтоп болга барабыт о кандиттен эсе ханга гыл жыта келектер тайм аут Нерендерге эсе дегел күндө телевизордон көрөчүлөр ана радиодон иштечилер эги тайм аут спортивный бирини көрө истолрогот беги Ага сефир гөлүлүбөт анан 32-00-616-32-11-616 телефондорунан карсы ок этилер кетин берени хакын чап. Дептин биха бу эсе бир гол жетек алдылар. Биге бу хамадан капсагай бу тематын сал гыбыт. Биха бу 913 чыгылага модунга бу масса дер кисере бул актырына. 16 чыгылага аксаны 16 күнүгөр 90 спортивный комплекске аны бу нехелек бирек чертетинен бу боростой нехелектерге боростой жонга Tüy canugar analar de ulakan terehem bolar durar. Onda mi hamad ney kapsay bolukta. Oltuhunan biyeha bugün bu namuluhun ikis komustan nehligen bahalga liyep nabgoruda teriyeci Gavril Simeonov amaldanab. Onda bu kıtacı Stepan Stepanab. Kini biyeha bülü kırıkin nehligetten kalahatlar. Onda tan Alexey Igorovich Mastakha kepsiyahtere. De ütükünden. Ja bastıgı tıklıktan. Kim hağalıyı? Yer Liyev Kabirek'e. Bu kurakteyi tuğunan kahan hayatta bulan akta barari. Tağıta bu kurakteyi 15-16-17 günlerine buluğa, Dökuskay Korak'a, 90'a buluğa, Anadın Iyamı Pulağına modun kinsentrige buluğa. Bu kurakteyi tuğunan kapsir bulağına bulurum bir oran cipit bu kurakteyi ne mi? Anadın bulurumu kurakteyi bitir. Barıta ulus tuhutu nehirekte barıta kıttalar ete. Ana ulağına da mağsatlar eme barı kıttı uttara. Bu yılgı bulak olarak da hibit kene orada da mağsatlar soğuklar. Onda ulus kinsi sınırları kıttı uattar de. Eminna upor beygey bulan bu borustu ödün orgeyden. Ağırı hata atı bit. Onda sistem alak bulup da. Onda kamanda turar bulaklarına kas kiki veri onda tuh kaçakta ay. Командага качага уланы именно нелекке пропискалах болуктах 16 жылга пропискалымы болуктах 99 килях 99 килях плюс булганы 19 ки онтон 6 та эрки 2 та ветеран уны 1 о болар Sayapkaları kan ne bilirsiniz? Belki internet gibi blokta, toka yeter bu kahanda ötüründen bol batak. Kürektehi epitren kurduk. Altta erkeği bir oğa, onda iki bitiren kıttır. O da manama masada kıttı batır, kandit de kürün bolun diye. Hakamat da bolun, boksa da bolun, tohta beter masada kıttı batır. Barıta borostojunda kıttılar. Onun has bir diki yakabını kıyır kıyık var diye. Borostojunda kapsa haydır ayın bolar. Onun bolağına hayapkını kan ne bilirleri? Kıttıkların bağı daktarına haydakını alır. Tabii ya modun saytlar tahabı put balığınına o onu kontaktını nömerde bedemi barda hurlu hacılar onu elektronlu poşta bedemi onda barda hurlu hacılar onu tüm gün ayı bir hakatın miha lişne miha beber günge besti nehlek telefonan itilahlar halıbura sağma yarakta minneten kere kurduk dedi nehleklerin rastlığının ondan kebistim Kebeyitten mastaktır. Kelihterim bağrı olur. Yani beğenge de duracak kelebit cennetleri. Belirten olur. Büyühe bilirler küske belemden ahicalar. Meğalastır küske belemden ahicalar. Namlar emeği beğedere. Küske belemden ahicalar. Ustan usaldanlar. Anlatın emeği karalan telefonlar. Ondan kanalastır emeği de telefondan erildir. Gornaylar dağın emeği bağlar. Ondan uçasnikler mehana var. Tuhtilete. Kamandan ondan Tüyden çeke boları bolar demet bağın alak. Aspısılığa bir uçasını bu plan hürbet yok kamanda. Bu yıl el bire bulu. Super perispet vazik. Evet o kadar Niva'da. Niva'nın yuha bölüleri çevar bittir. Bir yaka eriyen tiyitler isteye kayın. Alo. Aa, bak ben. Dara balaron. Kantan reddi gidi. Allah kalma Çeske. Çeske etten. İyi tüyün.
Bu to rık bile pit na rakan sana. Bu bile pit Yakutsk, Cherski işte Moskva bırakıyor. Ona böyle olur ağlar kanına sana перевес болгона вообще страшно сына. И вообще Москва, Санкт-Петербург. А, все, и атын бе манас спортивный берег ариды ге. А, все. Мақтал, бейдің бәр бақылар бәр бәппіт таңы. Сөп, бейқа әрген келіне етін бұғырық бұрақ дейді туғынан бардың тәрияшілер кәп сияқтыры 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан ағасып елге келіне етін бейді қытын сөп. Жәтті күджік, қағанда бол батақ, өтірден бол батақ бұрақ дейді болар тұрар. Оны Алексей Игоревич Мастахап, Қапсаға федерациятын толырақшы директоры, еті туғынан туғын алақыны, осыны мандық тәрәйін болырақ айтағай. Bu eder canlar kapsayı etinlik tahmına nakurak teleri tan sağlıkları demin olak bir ağustur batetim. Onu bu eder canlar Gavril Semyen'e bu lepnu kurudu sapron popop kurdu eder canlar umanlık proyeği umur butların haçı gay. Birinin eti bu kapsayı nehlektörge masavay bolutun Terbiye olarak dihanıvın. Vanna bayılga ite Alexei Nikolay Paraptyan onu bir hücren beyata talur but Alexei Nikolay Parap sırda kariyer mastağa kuraktayı bulan asta. Kolabur onna çok par beyden tavar istara onda kalas niktara teriyenler çok da hedda şey kuraktayı terediler. Min bu besi yağını talur kuraktayı bir zor panda da 300 bir antajlağ. Бес яғын, ана көй. Ана жүйеке. Дедар. Оның бұл қапсағайы бұл біліңі тағымға тағымтан өсі ұлғандық, үрдік тағымға тағарырға бұл маңдық қамсағынлар, едір жонлар дендік керескейлері сүрдіғақ, кәскеліғақ дейін. Сөп, бейқы тұрта екі кейер ентейді. Жәрі істей қайын. Алло? Алло? Алло, дұрабыларын. Сөп, мақтал өсі бір үйдің есіне қайын, алло? Алло. Дұра бұларың қаттың әлі дегетей? Покрос қайттан, Владимиров кеммен. А, үйті үйгін? А, үйті мандық болар. Қапсағай мен наға басты бүн. Ол күнен баран әте туға қазық. Үхе, қапсағай бір егер тоқ-тоқын барамын. Дұғы еқіні болан бір естегі наға уақаттар. Олы баға дейін, карабин дейін. Ото бу кайнар спортунунгара төгө экипировкалачондор иде жүйрөн тыңаларын туактара баранан баран бийин метеорикти грамота алалар. Ото капсагы болгону мен көрдөк мине. Карабин кайнар туук убахай убаха бухантан булан иде туактулар мен ба таварыш макта каптан айтарынам. Аттаңа мен сүмін спорсарда қаян еді тоқтылары. Қайырғы тоғынны қой. Қайырғы тені... Сәп, өйдәті бөт, өйдәті бөт. Мақтал. Жә, мақтал. Осынан қапсаға етті сақын ұрудың бір самай бастың көріңі дейіне бөмін. Оны бұл қапсаға сайдиғаттан нәлектер, ұлыстар, салалттылары бәйлірі. Бекімі дағыны олақ Бәлірі сөбіләнінер, чағына жонынар, олар тұрарылар. Оны бізе қайдақты бауыр қақпыт сау. Оны бұлда аде. Оны үшіңе бұлда аде, бәтті. Нұрат бәрелерін ұлбыт көрін. Иті үйіппіт тағары сұтта, өсімі бәті болу, мен бұл сүйір бәтчі ұлыстата төрден тұп тақсамасын оңын. Оны бізе бәбіт тұрар қақпыт сау. Оны жонынар, чағына жонынар бәлірі. Мен маңның бірге тұрарығын, қапсағай маңның үші өлденнер.
Хамандандан хэпте бэйэн киренген, бэйэн нэхлэккэн, түрэвэт нэхлэккэн чэхэн көмискүгін республика дүгэр. Оны бэхэ тоғадионныгий хана кэлдэвэд тэдэхэнэ. Тоғайхэн бұ бүтэхэк күрэхтэхэдэргэ, бұ үхэхтэргэ, бұ улыхан тэрэхэндэргэ. Күстэх бэлэй профессионал девкуды, кавычка профессионал джонур кэттэлар. Бұрастой джон хапсағайы студентных джан ускула джаркна джан бета бит залга джаркна ки он конкуренсны хатан кайба полнарар так кайба та не улам бликине лухан спасмендер гетта команда гиба по улус брин уксе улустан киредлер улуска тынчандан ки хоро була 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 не гелекта хуйдан ки ула бликине хабо личные рабоба командандан кирен кумискур бихе ол ханалах бихе отчет хептати бу имна хакайрге борстой джунгу Труба. О, просто уже ног такая пистемит, о, она академит, был чуть-чуть я мыт, терехен тренер вид. Он на кисети вид тем был терехен проект на слегкин. А когда я говорю, что сюар, это бахалктар, он из бахалктар, о, кинер, юнер, кинер, эти дарен истемит, бу хамсахмут хайдан республиканской терехен куба полный рабубия. Все, махтал, бехал ок токтолу варьеллер, она лыхкаен. Кас, телефон кидай, алло. Алло. Өдөр-өдөр кантай эле эриягатый? Бу бошкетер эмин. Угу. Өйтүгөн. Яста кебес. Угу. Ойту бур эде капсагы кийлендер үйөттө. Угу. Сеп-сеп өйтүгөн, алып берем эмит ыгым. Аа. Токтоп биз үйтөбүн. Чакыта атын. Яста кебес. Оно кири кайып ту. Кири хам хаманды мен хамандан күрәк ти лишней бултак, анан җоннары мөннән кири якын сөп булгай туынан нәйле кәпер бис калап булгана. Сәп мактал халкы булып, эше бер ине исте кайын алло. Алло, дөре булыр. А дөре хан тәле дигәй. А бу хараттан кари туына бер ике. Э, дәре. А Николай Асбык кота президентны кыт бәт чуйды кәсәп кенә нәгәт дәлибен һин долгуй бу пылагат. А мактау. Долгуян була, инде хан итә уны тәрә кәсәп тәлдәр. Э, ул кенә мөрән дә һин кәсәптән. А. Кенә мөлә тәти бәттәхә хаглагын итә дәр улаттар оңар буттар. А мен те бисыла нарастыр эти дома канар мастердар нелегигер аңлар де мен өскө баран торабы. Онун эти мастердар арахата ме кыгыралар бол, ону же кыяп тоокту ям бапрашка. Мм. Се мастердар та конечно бетин торатага дендер этелдер. Гына мурат кимдер почти элита жанр булайды. Олем була бесөрүндөн бу простой жан оңорабыт. Анда бу Bu bir bebe derecem bu bakka bana bu proyek eğer bu eder balık var o kinder vopsey
түмүгүнөн бул бадык оңордуп өттү. Ырак байтан келерлер курокта. Ол курокта келген мына улхан мастадыр кетти. Кетти кисерге бехе устук жана кохор бир нелек бе колору бехе 300 тен така келе. Онда улхан төнчөлөрүн эленени кетти, онда элбек мастадагы эленени кетти кетир бүтөр. Ырак ол керде давай. Мына кетилер ки биттерин ол этилеринен түмөрдөн оңордуп. Эмне нелек? Эти мастадар Хылга курактар бәйләрен таңдыра, тылда курактар җирбәттән дә курактар бар. Уны киңер гөлеп булуга. Иде капсай мастабы хаһаддары бар. Хамма ич васал хал хал сагылаган булар. Ондан бу 93 елда бәйләрен бу кубоктар булар булды. Батта хаманна кубоктар. Аның булана аның һәп булалар. Бияга 2 ыйды кирде. Аны 13 тәпдән истехка ондан бу кытачыга тыл бирәк бит. Яра алло. Алло. Алло, Совет. А, хатары дигидей, хатадан. Астан. Ага, итигин. Командалар 4-нче боллакларына кайда группаларга кигенде. Сөйлете мастерден кирбетер аны хөптө кабы. Мм. Чеп, халкы бар бит. Эше бир дигин исте кайын, алло. Алло. А, дура, дура, хатары дигидей. Уй, хан дигин. Эй, мен ага, итигин. Ага. Ага, дура, дура. Телевизор кеттен рад, бағал ұстамында вопрос күн чөпті беремес. Бейін кәдес кәдес бәкірі. Құлдым ана еген ке, мен баптыр оғам, ұлақан уақыт табалар әтендәқтін, қатсағайы пропаганды өргіт үшіген деймін, мастахат жа үшінді әлінің үйкайын жан, қайгыған, мен бұлар әтендәқтіні мәне тұстай жүріп деймін, Онна нукулаттан баягастан вагыны кылакын. А сөтөй бүтөк көнөр ототушка эти абагы көтөрө бу тайма укатаран ото кашатыбы укутан кашатбек. Онна эч билгендә эти этерим гөддө хасагы онда этергите нәсән икүтүн икәм һендә дисәм. Онна то Ахаватып, қамдалы сақтыра, тоқырғынан ұлы бұтты біттіра, сен тәләп үттіра бұл өзіңдар. Омаран туақты білді бәк, тұға тінді бәк, нүкімет туақты әнәсі етті дінді. Сөп, мақтал. Ота аш бұққа бұл аны бәйбіт үйті бұт ұлыс әлбәғаты, оны тіп телефонлары бұтақ бұт. Оны тіп бұрастығында Аз посылға бейі қайып өт қаманда келді біте, ұнтын балығыне бұйытынан бейі екі группаның қайытан барын бұйты, оңын бұйты. Ұнтын бұйырыға мен группаларынан қайытық бұйт, ұны ол группаттан тақы бұйттар кесектері. Жүрбевку өлде. Жүрбевку өлде. Бейі қаманына Степан Степановтен, Уйәбір үттен кәлен оларыр, Күрекейінді хейлегеттен, кене бұ қасы түгіліне кеттерді. Бұлырын неме кетті бұтын де? Бұл құрақты еге? Мен бұлырын кетті бұтым аға. Уйәбір Күрекейінді хейлегеттен аға бағылып бұт Сергей Яковлевич. Ilan halan kamanda turun kerip bit. Bulurin otun ulus sentrlerin kadarı master dere kadarı bir tenge kisi bit bit. Onunla hürbeti ve kamandattan bir hesmes tuğu. Oşağa bu yıl da tuğu fotoğla apı patta. Ata bu yıl da mi aha o iki skülakta hep oluqta. Onda mi kelleri bit kamanda bit oluru. Jarıktan ahıca bit. Mi kellen банны кулахан керекте кисе. Ата бу мастер кытып аттырын истен бер дакытты. Мастерда кытып аттырын улус киндере де. Мастер кытып аттырын онда улус киндере кытып аттыр дим ул онда бияха боростой нелек олохта аттыр жонга болда. Боростой жонга тахин шей болда ди. Хмм, онда булда ди. Аха, оны онун күндүк арачылар күндүстәчләр бу хол-хол бура Степан Курдуга ме бәгат команда турган үткәле хатын сөп, эсе түгел хана табын бу 6 эрки егетләр һәп, оны яһандыра маныктар 5, 6, 12, 7, агоган, тогоган, оны тогоган тәнүә һәп. Бу эрҗәннәр 6 яһаннан һәп. Огыларга булган 6, 15 килә гадылы 1 кыттачы, бетерәннәргә 2 ки, 1 ки, 10 adılı, onda 10 tün üyehə. Saha olana 10 toz sıl törüyüktən ulaqan bolar. Səbəb, onda doktora deyə, 5 kiyikdən səbəb, 5 kiyini türü rüqtərin səbəb atı, deyə, xamandılar. Uzaçot berər bula, 5 kiyi. Xalura 5 kiyi, onda 9 kiyi. Beyen barı kayıbı tirib laqtın, onu gəmiyə turun səbəb xamandı. Onu turun, onun... Minimum 5 kiyi xalura. Onu gəmiyə, 1-2 kiyi də huq, xamandılar xalura, qarşı huq kəliyətini kəliyətlərin səbəb bula. Gələrlər, ita kələri turulur, xalura, ita kiyi də xamandı kələri turur. Kələk Рахатыр нехлеге, кіне бұ хайын хуылығы оқ ке. Қызын бұқын бәтін нехлеге барын хайыр, бұ
балыктары капсагая үйүр, манда бу капсагая үйүр балыктар мен агайлар баттар. Спортны ол деген бу үйрөбүт кимдер келдилеттен. Ол мен өңгөрөмөтө КГСТВКка куттамакка агайрын бары устарыттан, хотодо устар келген, томполор келген, хандыга атоктор келген, бу зарейчилер келген, элинеге де келген, билүүлөр келген бары келген кыттын, нелекидин улускудун атына аттын ген. Онда эсе түгөл тоголо кара, манна мулана спорт мастерлери кетти баттар. Кандай төгөрүн болдун спорт мастерлери кетти баттар. Онда мулана улус кийиндер холо болоти. Хангалас Хангалас Покуровская, Томпо хандыга та Нюрба Нюрбата деп кетти баттар де. Нехилектер, кране хилектер кеттилер. Онун бая командагын турорун, онда хаятым дана прописка лак болар. Холо бара мында кора колорунара мен ол холо бара Томпо кирес кадяти Төрәбетен вот кытта бүне бу. Таянда прописка ла бохта. Чекетенча 16 гылдан прописка ла бохта. Ачабыта. Сәп бик күп кас реклама тохта бу гавара бит. Ол кантта кепсетибезен салгы бит. Time out. Эшти гүл энергия күндә телевизион күрәчләр, оны радио эшләчләр, эге Time out спортивында берине көрәштәләр бит. Бе бүген хаманны капсай туынан кепсетәләр бит. 16 гылга бу Аксөнгә 16 гылга тер 90 спорт комплекска бу нәһәлек проект чертетеннән бу простой нәһәлектәргә простой ты Серенҗонугар дә бертәхай бу хаманны күрәк тиеп булар торар капсайга аның бара калган көттән бия хаматтар ячлар калган олар аның дә тә Габриил Габриил хаен Габриил атын бу күрәк тиеп тәү күтә гәне аның атын бу күрәк тиеп тән үшегә өрттерә ту каталары Би бу күрәк тәү күтә якын сәбәп. Әдер ки, әр ки хакыйрын бәйәтә күстә, аны элчүнә бухта, аны капсага юны берер. Аны бие дүвит, аны бу биге о капсага хәдерәгәр массавый урыкта. Бу массавый булыр гәр би бу нәйлектергә, нәйлектергә капсага хәдерәгәр бу мондык күрәк тәү хәдерә бит. Борстуй, борстуй дин бу бока хүрүн тәһриттән кирән кыхтак Бахлыктар, кыхтах нэхлектар кэлэн бэдэрин, эрбэрдэрин, эрджондорин туруран хаманда туруран бахур. Ол хақалы еме бэвэдэр бар, истурия бэдэгэр, тонын туруранлар, бэдэрин хаманда туруран бэдэрин аттырын аттырдаттар. Ол бұ ракай, кракай күдігірақ нэхлектан кэлэн күтталар хур. Бұ юрба күдік аттуғыттан кэлэхтар, малакеттан кэлэхтар. О бэдэр кэлэндар күддір ехтахтар бэдэрин. Джонды күлэхтахтан дуна, хүрін хэл бэдэн бұ спорт хайдағына. Спортта хайдаралар оны оны хапсай деп бравдын бирап тур. Хапсайга ур хурар тоқ бар ме? Бир мында болар бе? Ну как күстәки киренер алқас кайтарын болар да. Тоқтыр онды хапсай оны һәм бе. Бәте не жидына болар бу. Не мо. Оны бе бу хамандан хур. Хамандан бастан кайтарын хулыр ди. О икис курукка таккангын кайын кеп кунап көрө. Икис тока ури бу мен телехне бия болот. Бу тогос кеттен, тогос хаманда тогос кеттен 5 кый бар болта. Бия. Бия сеп макта бияха 2 ыйты кидде. Тута, жара исти хайнер алло. Алло, ага. А, дарабы дара катер дигдей. Чурчутта. Жара ыйты күн. А, чурчутта кимдем? Пакайка сабаны мен. Сеп, ыйты күн. Мен по телевизора КБК демина. Это на кем барду? Алексей Егорович барду. Бар, бар. Ага. Мен мулара манез этапын. Дмитрий Петрович Коркин поступил туга университетин дидера. Резко сюз спорту мастера. Сахалтер, тюрят тренера. Тюрят чугу, почетта гражданина. Не строят права могла. И кипенте у нас уга этого сантулар. Оба все это. Эш тестел робот. Кытат те. Каңран. Ошонун ошону мына чурапчылар федерация кубарын халсайга бас бир утура. Ошо урукка кимдер гана кине. Ошону тирени арыны ветерандарга тиренерин бүлөлө бит. Алар тимиз Алексей Окте дейм ата. Араван Махлаев хеттон саана туура күрөк тейди туура болар болду деп. Шат мактал. Бир мөт олусу кым эсе бир итин исти хаен. Олок олок чап түшөдүк онда кугасыга эбиге көдө хабит. Алло. Алло. Алло, дыралырын. Хантар иди гидей? Дыралырын. Короттер иди. Ха, иди гин. Дип бұлдан ғанды гитарын. Эти күріқті еге, именно ол деревнеттен пропискала блоқта ақты, или короткада болып бар. О, деревнеттен ірі, де? Деревне ағара пропискала блоқта. Икеден енші бұл алтта алттан, ача бұл. Анту, қоты үйттен кәдер ғарахан бұлда, де. Ол қотылары поддержка гитар еді. Прописка түтөтөн, регистрация түтөтөн, мандатка күскө көрөбүт, бир, ано токтун. Нелекке үч ай капсада ачылар, ондан жонор бут баратанар корукка өтөрсөн кин сатырга. Ондан баалсы кадер кылыгы мен урукпут, бәрне нелекке тер пропискаланын демин. Мхм. Шеп.
Он на Алексей Егорович этлер, Германия устроена там. Роман Васильевич, вот эти яхулы граталлыга, кастаги, эден тролл, егер мене ме, бокини, сурдакарин, вете тарга, курахты, гитулдах тахтен, он на раха, эти, эхил, чокка, курахты, гитулдах талдар было. Он на, мен, комол тустуга, улахан, кене, еще и тренер это, он на комол тустуга, гитым ден, он тонул, бетегер хапсага идем абсолютно куда кого где купил он это улус пять миллиардов сэр я конечно я покурдук бетегер курахти его даратурар маннатон нехиле капар пискала было хоннада и котень чего налтехотан он это бьет такие котень сэр вот алтакие эрджанга и какие бетерянерге он бир огабар блохта он бехолор бьет кине мустахатна келен хайда пара котень котень сэр зачет перелер он это заявка котень интервью гавит он заявка котень телефон манек телефон на бирек котень сэр агостос алтон тют чоданники хэтон сэтте тюсюс чодан бьет если ты урхатливен агостос алтон тют чоданники хэтон хэтте Тюсюс чудан бес. Он у себя телефон бар. Агостос уан тюд МТС. Сюс робна. Сюс он на отутюс агоан. Если ты улыхатлый бун, агостос уан тюд. Сюс отут икки. Отут ус агоан. Сюс отут ус агоан. Мудун сайт вер хапсага ген рубрика он на балагне вар. Балагне кем батадах на бара контактны дайындар электронны почталар телефонлар барабалар. Сайка кирен көрін балагне на барабалата барда бар. Бу официально он үлдебе. Оны күндік таны бу қолбар ұрыд оға хайден тұсты бұдың жанар балар де. Бұдан баран қатар бу отты ху жанар ең көрті хапсага дилет тайда де. Ол күші пінде. Бұдан баран күрақты еке керектерін көтін алар ең бұд батта де. Тоғы жаң мастадар балы е. Оны жан күлікте бары олық мейін барған түйректер еден көтін алар бұлар. Онтан бұланы манна бұланы мастадар хуақ бұл алар. Қандықты көрін мастадар хуақ бұл алар. Мастад дегіттер де хуақ бұл алар. Әтергілі боксерді де хуақ бұл алар. Әме бәя күрдігі ме бұрысты жүнді кәрелер. Қасы хуқыттан еген қағанда бұл бұта өтерінен бұл бұта құрақты еген болар. Оның де Ақсыны 16 күні көрде 90-ға кәлінгет интерек әбі жөні көрі құтын сөп, онтан бұланы күттен бағал ақтамы күттен құтын сөп. Жәрі леф бәң ғана ғана тәрі, үғірі күрдіп, күләшілерге, істәшілерге. Ну бу хапсага букабалсыты бя дөнжулакты гитин эмме ыртылан бар бир бекал оролдору болу ана телефонна гет эмме жанлар гутор истиби пулакат нетерден каленгет балейдан бростой жанлар кайда келен хапсага дилдер ну тем приеме карата хок болуга анын кайп команда мутур бири жоворуга демин этемин Jadi biaya kita cuba tukar, biaya beli beli kerakin nihilikkan, rahatkan. Kalau beli setiap sembilan kebiri kain, jadi ni en nihilik nihilik waktu akhir gar, bukan kasih dalam waktu akhir tu bagaran ini tu. Ben engkau ikut duga tera. Tepat. Tapi min emi nihilik waktu akhir berustai awalat ter, atau erde jenar kelengit keting tu waktu anu nukulahan tu gawah, ishoy kerak tahi kerin disting. Бәрт қанандық ұмынан келін, күттін, келсің деп бары. Алексей Егорович, бәрт анаған мен айтары? Жүгі құрақтайыға, еті мастаддар күтті баттар деп үгінен маран мастаддаттан еті аған оқ. Қаз бейді күтті ашы бәрті ұмынан қамсаны лақ болар. Хәп айылғаттан бір әлі бітті. Оңынан мастаддар тұстар құрақтайыларына еті аған оқтаған нақ, сөрттақ. Көрғағы бірағы лақы тұстылары кәлін көрек көт олығынлар өнәмін. Сөп, нәған жүгей. Өсі түгіл, ғана табыт, ұяғандары маңдықтар. Әрджонға, бүйоған 5, 612, 7, ағоған, тағоған, оны тағоған түн үйе. Бәғады те, оғаты көрелер олар олар өкілтек қана дейбіттір олар қастық ке. Өн 7 күтін, мен ағоғаңы күттім ден үлесті олар бақтақтыр. 5 кейіне бұл ұғыттағына кәлі қатын сөп. Қасы оға, әбітір 6-7 кейіне мұсты ұғыттағына кәлі қатын сөп. Онтын оғылар көп оланы, ұяғына боланы 6-15-тен үйе бұл ұқтақ. 6-15, 5 ұяғың адылы. Оғаты күрағыз, ортағыз Сөп, оныттан ете телефондары қатылатым, оныттан сүрдәғ екі ұлықан сүрдәғ ұлықан тірәғін болады тұр. Бұ саңа жылғарылы ұлық доғыя көре құтын сөп, оныттан бұ
тухта деревня алар жанга кетип туп ал дий күдүк булады. Деревня аларна телевизордан рекламалар көрсөтүлөр, онтан бедере билинген жар баян каянды кыявын дем бутак булады. Келенген кыттан элбек кинте билсиген билсиген биремен тарыхтан сөп булады. Онотту бар мана келенген туттан олох үшүе жөндөрүптө билсен атын главалары да олох ирит туган бар туура атыны бар басы кылып сөп булады. Онотту бар бедер туулагы ылык эрнебет. Онотту эсетүл Анатабын Ақсыне 9-10 күндерге модың спорт конкурсқа бұл федерация кубыға болар, мастердар имбаркеттағылар, онтон бір неделінен 16 жылыға 90 спортивный комплексқа манна же нәйлектер орталарығар нәйлек бұрайек чәттетінен әме бұл простой жаңға әме қамадына қапсығай болары тұрар. Оның кәлін көрін күттін ден ұңыра бұд. Күнді доғаттар қас теппер Ақсын тайм-аут спортивный беріне көтетімен, аныңызғы эфирдер манны күлдігі ме олыс интересіне бұл оқтыра. Аныңызғы эфирдегі дұлық.